Сәлем барлықтарыңызға. Бүгін фигурадағы заңдылықтар және диаграмма кестемен берілген логикалық есептерін шығару жолдары, сабақты сонда фигуралар жазбасы және фигуралардың санын анықтауға байланысты есептерді шығарып көрсетемін. Білім бұл ешқашан ұрлауға болмайтын қазына. Сондықтан да білімді әр уақытта сіздер алып отырсаңыздар, білімдеріңіз толығады және де оны да ешкім ұрлап алмайды. Енді қараңыздар, бізде логика ол біртіндеп қалыптасады, заңдылыққа берілген есептерде мен үнемі айтамын, бізде логикамызды дамытсақ, біз не істейміз, осы есептерді оп-оңай шығарамыз. Ол үшін де осы диаграммаға кестеге берілген есептерді көп-көп шығарып отыру керек. Енді бірінші мысалға қараңыздар. Сұрақ белгісінің орнына қандай сан сәйкес келетінін табыңыз дейді. Енді мына мұқият диаграммаларға қараңыздаршы. 4, 1, 3 дейді, 4, 3, 1, одан 36 шығу керек. 25, 2, 3, одан қандай да бір сұрақ белгісін табу керек. 9, 5, 3-ті қолдансақ 121 шығады екен. Бұл жерде қандай заңдылық орындалады? Бірінші фигураға қолданылған заңдылық 2-ге де 3-ге де қолданылады. Бірдей болады, берілгендіктен. Енді қараймыз. Мына жерде қарап тұрсан 36 деген және 121. Осыған қарап 36 дегеніміз 6-ның квадраты екенін білеміз, ал 121 деген 11-дің квадраты екенін білеміз. Мына жерден сандардан біз 6-ны тауып алу керекпіз. Ол үшін не істейміз? 4-ке 3-ті қосайық. 4-ке 3 қоссақ қанша болады? 6 болады. Және де 6-дан 7 болады ғой. 7-ден 1-ді азайтқан кезде бізден қанша болады? 6 болады. Енді осы 36 6-ның квадраты. Енді бірінші заңдылық екінші келесі фигураға жүреді ма, соны тексерейік. 9-ға 5-ті қосайық, қанша? 14 болады. 14-тен 3-ті азайтайық, қанша? 11 болады. Ал 11-дің квадраты 121-ге тең. Демек, біз мына фигураға сол заңдылықты қолданамыз. Не істейміз? Мына жерде біріншімен заңдылықты жазып қояйын. 4-ке 3-ті қостым, азайттым 1-ді. Тең 6 шықты. Содан кейін екіншісі 6-ның квадраты қаншаға тең болды? 36-ға тең. Енді үшінші фигураны алып та, үшінші фигураның заңдылығын жазып қойын. 9-ға 5-ті қостым, азайттым 3-ті. 14-тен 3 алдым 11, және де екіншісі осы 11-дің квадратын анықтадым, ол тең болады 121-ге. Енді мынау үшінші бізге сұрақ белгісінің орнына тапсын деп отқан фигураны жазайын. 25-ке 2-ні қосайын. 25-ке 2-ні қосам, қанша болады? 27, одан азайтамын 3-ті. Азайтамын 3-ті тең болады екен. Бұл жерде 27-тен 3 азайтқанда 24. Енді 24-тің квадратын анықтасақ, ол бізде тең болады екен 576-ға. Сонда бізде ізделінді сан, жауабында тұр, 576-ға тең. Фигурадағы заңдылықтарды мұқият анықтайық. Келесі екінші сұрақ. Сұрақ орнына қандай сан сәйкес келетінін табыңыз дейді. Яғни қараймыз. 3, 2, 4, 16, 5, сол сияқты 20, 10, 11, 8, одан 7 шығу керек, және де мына жерде сұрақ белгісі тұр. Енді мына жерде қарайық. 5 шығу үшін істейміз. 3-ке 2-ні қосса қанша? 5, 5-ке барлығын бір қосып шайықшы. 3-ке 2 қоссақ 5, 5-ке 2 қоссақ бізде қанша? 11, 11-ге 5-ке 4 қоссақ 9, 9-ға 16 қосамыз, қанша болады? 25. 25 деген сан шығады барлығын, ол бізде 5-тің квадратына тең. Енді тағы келесі фигурадан көрейік. 20-ға 10-ды қосамыз қанша болады? 30. 30-ға 11-ді қосамыз 41. 41-ге 8 қосамыз 49 шықты. 49 деген 7-дің квадраты. Демек, екі фигураға бір заңдылық бізде жүріп тұрса, үшінші фигураға да сол жүреді деген сөз. 3-ке 1-ді қосамыз. 3-ке 1-ді қосып аламыз. Қанша болады? 4. Одан кейін 4-ке 2-ні қосамыз. Қанша болады? 6. 6-ға 3-ті қосамыз, бізде 9 болады. Сонда мына жерде 9 дегеніміз, ол бізде 3-тің квадраты болады. Сонда мына жерде бізде шығу керек екен. 3-тің квадраты 3-ін жазамыз, яғни 3 шығу керек. Ондай жауап бар бізде. Сонда түсіндік қой, біз не істедік? Бірінші фигураны жазып түсіндірейін. 3-ке барлық сандарды қосып шықтық. 2-ні қостым, 4-ті, қостым 16-ны. Барлығын қоссақ 25 шықты. 25 бұл бізде 5-тің квадратына тең. Сонда мына жерде 5-ті жазылып тұр. Екінші фигурадан 20-ға қостым 10-ды, қостым 11-ді, қостым 8-ді. Бәрін қосып шықсақ бізде 49 шықты. 49 деген сол бізде 7-дің квадраты. Міне 7-сі жазылып тұр.
Дәл осы заңдылықты үшінші фигураға қолданамыз. 3-ке 1-ді қосамыз, 2-ні қосамыз, 3-ті. Бәрін қосқан кезде бізде 9 шықты. 9 дегеніміз ол бізде 3-тің квадраты. Сонда жауабы сұрақ белгісінің орнына 3 деген сан қойылып тұр. Үшінші есеп. Квадраттың торларына натурал сандар әр жолдағы, әр бағандағы және әр диагональдағы сандардың қосындысы бірдей болатындай етіп жазылған. Кейбір сандар өшіріліп тасталды. X-ның орнына қандай сан жазылған? Бізде осындай фигураларда берсе, бұл судоку деген ойын бар. Сондан қарасаңыздар, балалар, мына жерде бірінші жолдағы бағанды қоссақ сандарын бірдей сан шығады. Мына жерде бәрін қоссақ бірдей сан шығады. Мына жерде диагональды түрде де, мысалы, қоссақта не болады? Бізде бірдей сан шығады. Бізде енді осыны бізде ары қарай шығару керек. Ол үшін бізде не істейміз? Ол үшін мына жерде қараймыз. Мына жерде біз білеміз ғой, мына бір қатарды қосқан кезде, мына жердегі сан, мына бір сан жоқ қой, біз А деп белгілесек, қандай да бір сан деп үшеуін қосқан кезде, және де бізде мына қатарды қосқан кезде, мына қатарды қоссақ, тігінен де көлденен де қоссақ бір сан шығады ғой. Сонда мәні бірдей деп тұр, осыны есептейік. X-қа қосайық А-ны, қосамыз 3-ті. Мен былай алып алдым, мына бәрін қосып шықсақ, бізде тең болады екен А қосу 6 қосу 4-ке. А қосу 6 қосу 4. Осы жерде 2 жойылып кетеді, азайып кетеді. Сонда X қосу 3 тең болады екен 10-ға. X тең болады 10-нан 3-ті азайтам 7-ге. Сонда мұнда X-ның орнына 7 деген жауап болады. Мына жерде 7 тұрады екен, жауабы 7. Жалпы ары қарай бізде осылай не істейміз? Мына жерде 7-ні тауып алып, ары қарай біз басқа да тор көздердің орнын толтыруға болады. Түсіндіріп кетейін, негізі осына жауабы 7 деп келесі тапсырмаға көше бересіздер тест кезінде. Ал енді мына жерде қараймыз. 7, 6, 5. Сонда мен мына жерде не істеймін? Бірінші 7-ге 6-ны және 5-ті қосамын да, барлығын қоссам 18. Яғни қосындысы 18 екен біліп алам. Демек мына жерге 5, 4, мына жерде 18-ден не істеймін? 9 ғой, 4-ке 5 қосқанда 9. Менде мына жерде 18-ден 9 азайтсам да, мына жерде 9 шығады. Енді 3, 6, 9, 18 шығып тұр ма? Шығып тұр. Мына А-ның орнында 6-ға 4 қоссам 10. Так, 18-ден 10 азайтам, мында сонда менде 8 шығады екен. 7-ге 8 қосам 15, 3 қосқанда 18 шығып тұр. Енді 3 пен 5 бар. Мына жердегі сан, ол мына жерге 8, 18-ден 8 алғанда мына жерде 10 болады. Енді 16, мына жерге 2 болады. Сонда бәрін қосқанда 18. Өстіп, егер толтыру керек болса, өстіп толтыра аласыздар. Төртінші есеп. Кестеде бастапқы сөзді сәйкестендірілген теңсіздіктің бүтін шешімі бойынша түрлендіру берілген. Тазалық таза, түрлендіруіне сәйкес теңсіздікті табыңыз дейді. Яғни қараңыздар, қала деген бізде сөз 4 әріптен құрап тұр, және де айтады, X 3 пен 5-дің арасында дейді, қал деген сөз тұр. Мына жерде қараймыз, қала деген сөз бізде 4 әріптен құрастырылып тұрғандықтан, бізде бұны 4 деп аламыз, дұрыс па? Және де мына X нешеге тең? 4-ке тең. X тең мына жерде 4 болып тұр. Енді қараңыздар, қал деген бізде 3 қой, сондықтан мына жерге 3 жазылып тұр. Сонда қала дегендегі 4 әріп, ол 3 пен 5-дің арасында жатыр деген сөз. Енді мына қарақатқа қарай, енді солай ойлап тұрмын мен. Қарақатқа қарай. Қарақат деген бізде 7 әріптен тұрады. Сондықтан бізде 7 саны, Сонда X мұнда 7-ге тең. Сонда X-ға айтып тұр, қар деген сөз беріп тұр, ол бізде 3, мына жерде 3 әріптен, мына жерде 3 әріптен тұр ғой. Сондықтан 7, ол 3-тен артық, 8-ден кем, сондықтан мына жерде бізде 7 саны тұр. Енді келесі тазалық деген сөзді қараймыз. Таза, яғни біріншісі 4 жазамыз, 4, теңсіздік кем, X, ол кем. Мына тазалық деген 7 әріптен тұр ғой. Демек бұл 7 әріптен тұрса, біз не істейміз? X, 7-тен кейінгі сан 8 жазамыз. Яғни X 4 пен 8-дің арасында жатыр. Сонда 4 кем 8, X, ол кем 8-ден қос теңсіздігіміз D варианты дұрыс болады. 5-ші есеп. Сұрақ белгісінің орнына қандай сан сәйкес келетінін табыңыз. Так, бұл фигуралы берсе, бірінші мұқият қарап, зерттеп аламыз. Қараймыз, мына фигурадағы мына сандарды бірінші не істейміз? Қосып шығайық. Мына жердегі есептеп шығайын, 7-ге 5-ті, оған 3-ті қосып шығайыншы. Қанша болады? 12, оған 3-ті қосқанда 15 болады. Мына жақта менде 15 болады. Так, мына жерде де қосып шығайын, 14, 1.
қанша болады? 15 болады. Демек, мына жерде мына фигураның үстіңгі бөлігі 15 болса, астыңғы бөлігі де 15, астыңғы үстіңгі бөліктері тең. Мен солай ойлап тұрмын. Келесі фигураны есептеп алайық. Мына үшеуін қосып алайық. Так, бұл жерді қосып алғанда қанша болады? 18 шығып тұр. 10-ға 2, 12, оған 6, 18 шығып тұр. Ал астыңғы бөлігін есептеп шығайық. 6-ға 5 қосам 11, оған 7 қосам, мұнда да 18. Демек, 18 тең. Келесі фигураға қарайық. 3-ке қосам 4-ті, қосам 9-ды. 7-ге 9 қосқан кезде 16 болады. Мұнда 16-ға 0, және мына жерде де 16 шығу керек қой. 16 шығу үшін мына жерде 0 деген сан болу керек. Сол кезде бізде мына жақта да 16 шығу үшін бізде ізделінді, біздің сұрағымыздың жауабы 0 болады. Сонда жауабы 0. Түсінікті ғой, мына заңдылық үстіңгі бөліктердің қосындысы астыңғы бөліктердің қосындысына тең. Егер екі фигураға бірдей заңдылық жүрсе, демек үшінші фигураға да сол заңдылық жүреді екен. Келесі 6-шы есеп. Сұрақ белгісінің орнына қандай сан сәйкес келетінін табыңыз дейді. Так, ең алдымен біз былай істейік. 661-ден 295-ті азайтып алайық та 122-мен байланысын көрейік. Так, бұл жерді азайтқан кезде бізде шығады екен 11-ден 5 алған кезде 6, так, мына жерде 5-ден 9 алған кезде 6, мына жерде бізде шығады екен 3 шығады. Енді 366 мен 122-ның арасында қандай байланыс бар? 366-ны біз не істейміз? 3-ке бөлген кезде бізде 122 шығады екен. Так, осы заңдылықты екінші фигураға қолданып көрейік. 514-тен азайтайық 121-ді. Бізде сонда шығады 393 шығады екен. Енді осы 393-ті алайықта 3-ке бөлейік. Қанша шығады? 131. Демек, мына сұрақ белгісінің ішінде біздегі сан ізделінді 131 болу керек. Ондай жауап бар. А жауабы дұрыс екен. 7-шісі. Төмендегі геометриялық фигуралардың әрқайсысы белгілі бір амалды білдіреді. Сұрақ белгісінің орнында қандай сан болу керек? Айтып тұр, геометриялық фигуралар белгілі бір амалды білдіреді дейді. Және бірінші фигураға қарайықшы. 3 көбейту 2а қосу 5b дейді. Мына сыртында шеңбер тұр. Демек, бұл жерде былай алып тұр ғой. Шеңберді 3-ке тең деп алып тұр. Шеңбер 3-ке тең деп тұр. Так, енді 2а деп тұр. А бізде шаршының ішінде, шында шаршыны бізде 2-ге тең деп алып тұр. 3 бұрышты 5b дейді. Сонда 3 бұрышты бізге А айтып тұр, 5-ке тең деп алып тұр. Егер мен осылай дұрыс деп ойласам, осылай ойлайында, осыны екінші фигура қолданып көрейін, сонда 46 шыға ма, соны көрейік. Біріншісі 3 көбейту дейді. Біріншісі мына сыртындағы бізде шаршы ғой, шаршы қараймыз 2, демек жазам 2 көбейту. Так, мына жерде 1 деген 3 бұрыштың ішінде, 3 бұрышқа қараймын, ол 5-ке тең екен. 5 көбейту 1. Сосын мына формулаға қарап отырмын, қосу. Так, шеңбер деген 3 қой, 3 көбейту. Мұнда шеңбердің ішінде 6 бар. Бәрін есептесек, енді бұл 46-ға тең деп айтып тұр, тең екенін көрсетейік бізде. Енді 5-ке қосамын, мына жерде қанша? 18-ді тең 46. 5-ке 18 қоссам 23, ал 2-ні 23-ке көбейтсек бізде 46 шығады. Сонда демек бұл заңдылық бізде дұрыс екен. Осы заңдылықты үшінші фигураға да қолданам. Сыртты менде 3 бұрыш болғандықтан қарайым. 3 бұрыш дегеніміз 5. 5 көбейтілген жақшада 2 көбейту шеңбер. Шеңбер дегеніміз 3. Сондықтан 3 көбейту 2 қосамын 7 шаршы. Шаршы дегеніміз 2, яғни 2 көбейту 7. Және бұны есептеген кезде 3-ті 2-ге көбейтсем 6, 2-ні 7-ге көбейтсем 14, сонда бізде 20. 5-ті 20-ға көбейтсем бізде 100 шығады екен. Яғни жауабы С варианты 100. Келесі фигуралар жазбасы дейді. Берілген фигуралардың көбі куб тәріздес фигуралы болғандықтан кубқа байланысты анықтамаларды сіздерге көрсетеміз. Кубтың 6 жағы бар. Куб бізге осы кубқа байланысты есептер беріледі. Әр жақтың бір-біріне қарама-қарсы жақтары бар. Енді мына кубқа қараңыз. Бізге мысалы куб беріледі. Кубтың мысалы мына жақта мысалы кубтың беті болатын болса, кубтың беті мына төбесі болсын, кубтың. Сонда мысалы кубтың беті болатын болса, мынау мысалы төбесі болса, мынау екі жаны, мысалы мынау жаны, ол мына жерге сәйкес келіп тұр.
Және де мысалы мынау несіне келіп тұр, мынау астына сәйкес деп тұр, астыңғы бөлігіне сәйкес келіп тұр. Мынау арғы жағына, мынау жаңағы көрінбейтін, мына жақта көрінбейтін бөлігі бар ғой, көрінбейтін бөлігіне сәйкес келіп тұр. Осы сияқты бізде не істейміз? Осы кубқа байланысты қай жағында не бейнеленген, қандай сандар, фигуралар бейнеленген деген есептер болады. Енді қараңыздар, әр беттің қарама-қарсы жататын беті бір шаршы беттен кейін кездеседі. Мысалы, бізде айтады, мынау бізде кубтың жазбасы ғой, мынау да жазбасы кубтың, и мынау да жазбасы. Мысалы, мынау жазбасы кубтың, и жазбасы былай да беріледі. Осы жазбаға сәйкес қараймыз. Кубтың, мысалы, бер жақ бетінде, мысалы, мына жерде куб тұр, иә. Кубтың, мысалы, мына жерде шеңбер тұрса, бұл шеңберге мына жерде бізде 5 бұрыш тұр, иә. 5 бұрыш пен шеңбер қарама-қарсы жақпен қайталанып тұр. Сосын мынау 3 бұрышқа жұлдыз қарама-қарсы болып тұр. Сосын мынау неге шаршыға, мына жақта боялған шаршы не болып тұр? Қарама-қарсы жақпен екеуі қарама-қарсы жататын беті болып тұр. Енді есеп шығарғанда осыны біз қолданамыз. Мынаны қайттан мына жерге жазып қойдым. Мына кубтың жазбасы деген мына куб, иә. Егер кубты былай жинайтын болсақ, біз жаңа жазбасы мына кубты сізге түсіндіру үшін мына беті ол мына жерге көтеріледі, мына беті бізде мына сыртына көтеріледі, иә. Сол мына бет мына бүйір бетін жабады, мынау мына жерге көтеріледі де, мынау не істейді? Төбесіне келеді. Осындай кезде біз есептерді шығару үшін біз кеңістікте ойлауымызды дамыту керекпіз. Төмендегі фигураны біз кубқа жинағанда кубтың жазбасы берілген екен, нұсқалардың қайсысы жиналған кубқа сәйкес келеді. Яғни кубтың жазбасы берілген, осы кубтың жазбасы арқылы біз не істейміз? Кубты салып алайық мына жерге. Кубты былай салатын болсақ, так, мына жерде куб салдық. Так, кубтың бізде көрінетін жақтары. Кубтың бізде және нәрсе көрінбейтін жақтары да бар, иә. Кубтың көрінбейтін жақтарын былай салып көрсетемін сіздерге. Енді бұл жерде қараңыздар. Бізге айтып тұр. Кубтың егерде мына жерге, мысалы, үлкен шеңберді мына жерге мен төбесіне қойып қоятын болсам, үлкен шеңбердің астында бізге айттық қой, мына қарама-қарсы жақтары қарама-қарсы тұрады, иә. Бір-бірінен кейінгі, жаңа через одну дейді ғой. Сонда мына жер пустой болады. Ал мынау бітті дөңгелек беті болса, бітті дөңгелектің арғы жағы да пустой болады. Және де мына жерде мынау бөлігі, мынау қабырға бар ғой, бізге көрінбейтін қабырға. Бұл көрінбейтін жағын біз не істейміз? Қатты көкке бояп қойып, көрінбейтін жағы, бүйір жағы. И мына бүйір жағында сонда бізде не болады? Мынау бізде 4 ромб болады. Мына екеуі бір-біріне қарама-қарсы тұрады, мына екеуі қарама-қарсы тұрады, және де мына екеуі бір-біріне қарама-қарсы тұр. Енді осыған қарап, мына жазбаға қарайық. Мына суретке, бірінші суретке қарайық. Так, бізде айттық біз. Мына боялған бөлікпен мына жерде ромб екеуі қарама-қарсы тұру керек. Айттық қой, мына екеуі қарама-қарсы тұрады. Бірақ мына жерде қарама-қарсы тұрған жоқ, сондықтан бұл жауап болмайды. Так, келесі С жауапқа қарайық. Бұнда да дәл солай, мына екі сурет қарама-қарсы емес, мүлдем болмайды да. Енді мына суретте де дәл солай екеуі қатар келіп тұр. Бұл жерде де болмайды. Так, мынау Б-ны көрегенді, Б бола ма? Мына жерде мына үлкен дөңгелек тұр, мынау қасында жарты дөңгелек, и мына жақ шетінде, бір жақ бөлігінде мынау боялған бөлік. Сәйкес кеп тұр ғой, сәйкес кеп тұр. Демек, бізде не болады? Біздің жауабымыз осы Б варианты болады екен. Жауап Б болады. Келесі, 9-шы есеп. Төмендегі фигурадағы кубтың санын табыңыз дейді. Яғни бізде кубтарды не істеген? Қалап жинаған ғой. Мына жерде қарап. Кубтарды қалап жинаған қанша куб бар екенін табу керек. Осындай есептер көп кездеседі. Кубтардың саны әр уақытта бізде қатары ауысып отыруы мүмкін, Енді қараймыз. Бірінші төбесінде қанша? Бір куб тұр, Бір куб тұр. Қосу. Енді мына жерде бір куб тұр, мына жерде бір куб тұр, және осылардың артында, мынаның астында, мынаның астында, мына екеуінің артында бір тағы куб бар ғой, бізге көрінбейтін. Енді соны жазайық. Бір қосу бір дегеніміз 2, қосу көрінбейтін бір куб бар деген сөз. Енді қараймыз. Мына жерде де тағы бір куб бар. Мынаны басқа түспен алайық. Енді қараңыз. Мына жерде бір куб бар. Бір куб бар, және бізге көрінбейтін осының артында, мыналардың астында тұрған бір куб бар, және мына бір куб бар. Сонда мына жерге жазайық 3 куб, бір. Сосын қосамыз. Мына жерде бір қосу бір, бір қосу бір, жаңа
2 деп алайық. 2 қосу 1 куб бар. Мына 1 куб бар, иә. Бұл бізде қарап тұрсақ, мынау бізде бірінші қатар. Мынау бізде 2 қосу 1, ол бізде екінші қатар. Мынау, иә, екінші қатар. Келесі мына үшінші қатар жаздық, ол бізде 3 қосу 2 қосу 1, ол бізде үшінші қатар. Қосылған. Келесі мына төртінші қатарды қарайық. Төртінші қатарды басқа бір түспен алатын болсақ, мына жерге қараймыз. 1, 1, 1, 1. Сонда бізде қараймыз, ол бізде 4 қосу. Енді мына жерде осылардың артында, мына фиолетовый түстің артында тағына көзге көрмейтін 1, 1, 1 бар. Үші тағы 1, 1, үші 1 бар. Сонда 3 қосу 2 қосу 1 куб бар нәрде. 3 қосу 2 қосу 1 куб бар. Бұл бізде не болып тұр? Төртінші қатар болып тұр. Келесі бесінші қатар. Осы 1, 1, 1, 1, 1. Яғни бесеуі бар, я? Қосу тағыдана көрінбейтін мына төртеуі бар. Мына төртеуі мына 5 бар ғой. Соның арт жағында көрінбейтін мына төртеу тұр. Қосамыз үшеуі бар. Мына үшеуі бар, я? Мына үшеудің астында да бар ғой бізде. Қаланып тұрған үшеу. Қосамыз екеу. Мынаның астында бар, я? Екеу. Сосын біреу. Қосамыз екеу, қосамыз біреу. Сонда бұл бізде бесінші қатар. Енді осының бәрін қосып шығатын болсақ, бізде қанша куб бар екенін қарауға болады. Және бізде қараймыз, егер кубтар саны көп болатын болса, қатарлар көп бізде жалғасып кете берсе, мына заңдылықты қара. 1 қосу 2 қосу 1, 3 қосу 2 қосу 1, 4 қосу жаңа 3 қосу 2 қосу 1, 5 қосу 4, 3 қосу 2 қосу 1 деген заңдылықпен біз не істейміз? Шығара берсек болады екен. Енді мынан бәрін қосып шығып 1-2 қосу 1-ді бізде 4 болады. 3-2-1 бәрін қосқанда 7 болады. Мұнда 7 оған қосамыз 10 болады. Қосамыз 9, 10, 15 болады. Сонда қосамыз 25-ке 11-ді қосқан кезде 36 болады екен. Сонда жауабы бізде 36 болады. Сонда 36 куб берілген екен. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.